Iltimos, meni жибериңлер. Менде ешқандай пул жоқ. Лашкер басы, iltimos, мені қамаққа тасламаңлар. Менің бала-шағам бар. Рахмет саған. Iltimos, meni қойып жіберіңлер. Менің пулым жоқ. Маған рахимың келсін. Лашкер басы, өтінемін. Мені қамаққа тасламаңлар. Менің әйелім, һәмде 2 кішкентай балам бар. Мен саған ашынамын. Бірақ саған ешқандай жәрдем бере алмаймын. Iltimos. Сонда Римнің жарлыларға рахимы жоқ па? Мен ешқандай жәрдем бере алмаймын. Яқ. Сілерде өтінемін. Шаңарағым үшін. Iltimos. Арбаға мін, кеттік. Мен Құдайға сенемін. Ертеңге қандай жұмысларымыз бар, Луци? Және бүгінгідей болады. Қазы және жүзлеп адамларды қамаққа алуымызды айтты. Яқшы. Рахмет, Луци. Луци, сенің менен аз ғана сөйлессем бола ма? Мен сізді қапа қылып қоймап па едім, қожайын? Яқ, Луци. Сен мені қапа қылар ма едің? Сен ең жақсы қызметкерсің, менің ең жақсы достымсың. Маған сене тұғын адам, Иса хақында айтып бер. Сіз оны көрдіңіз. Мен оны көргенімде сезген нәрсені сіз де сездіңіз бе? Мен бір нәрсе сезгендей болдым. Бұл не еді, Луци? Ол құтқарушы. Ол хақында енді көпшілік айтып атырыпты. Оны хатте Құдай деп атайды. Мен бүгін жарлыларды қамаққа алып баратырғанымда, ол оларды орнынан тұрғызып атыр еді. Оларға жәрдем беріп атыр еді. Оларға үміт беріп атыр еді. Кейін болса, ол маған қарады. Мен қатты ұялып кеттім. Қатты ұялдым. Луци, Хәммесі жақсы. Мен... Қатты өкінішілі, Флавиус. Мен алдында бұндай кеселлікті көргенмен, азанға дейін жаны үзіледі деп қорқамын. бірақ азанда оның жағдайы жақсы еді. Мені кешірерсең, Сенің қолыңнан еш нәрсе келмейді ме? оны тек қана карамат құтқара алады. Кешірерсіздер, iltimos, өткеріп жіберің. Басымызға мүсібет түсті, ұстаз. Иса, ұстаз, Құдайым, мен ешқашан еш нәрсе сұрамағанмын. Менің қызметкерім өлім төсегінде. Ол ең жақсы менде бар болған жалғыз достым. Егер оны құтқаруға қадір адам бар болса, ол да сен, Раббым. Сен естің бе? Ол оны Раббым деп атырыпты. Мен сенің менен барамын, һәм оған шипа беремін. Яқ, Раббым. Сен менің үйіме кіруіңе де мен арзымаймын. Егер сен тек қана шипа алды десең, мен білемін. Ол шипа алады. Мен бүткіл Израилда бұндай күшлі сенімді ұшыратпадым. Бара бер. Сенің сенімің бойынша болсын.
Луци! Луци! Сіз Исаның алдына бардыңыз, солай ма? Мен азатлықта һәм еркінліктемен. Ол менің жаныма келіп, қолларын тигізіп, сүйіспеншілігі менен бүткіл барлығымды жарытты. Мен азатлықтаман, һәм мен оған сенемен. Менің баламды көплеген шпакерлер көрді, бірақ ешкім жәрдем бере алмады. Қауіплі жағдайға ұшырамаған ба? Яқ, Оның ыстылығы жоқ па? яқ, Оның іштейі қандай? жақсы. Онда неге сіз оны кеселікке ұшыраған деп ойлап отырсыз? Мен... Жақсысы өзіңіз барып көргеніңіз мақұл. Сіз менен бір нәрсені жасырып тұрсыз. Ол мақау кесел емес пе? Яқ. Доктор, Калеб менің жалғыз ұлым. Егер сіз оны тәуір қылсаңыз, мен өмір бойы жұмыс істеп қарызымды төлеуге разыман. Жүрегі жақсы істеп тұрыпты. Ардайым жатқан бала үшін қоллары менен аяқлары жүдә қуатлы. Я болмаса көп жата бермей ме? Бір уақытлары анығырағы тез оның бірден ашуы келіп құтырып кетеді. Әммесі жақсы, Калеб. Жәрдем беріңлер. Оны алыңлар. Алың оны. Яқ. Әммесі жақсы, Калеб. Ешкім сені қапа қылмайды. Мен қасыңдамын. Бұл бала жинге шалынған. Ол жинге шалынған емес. Мырза, мен шайтанның істерін көргенмен. Сізге айтаман, ол жинге шалынған. Болуы мүмкін емес. Бірақ сіз бұны қалай дәлелдейсіз? Себебі, егер Калеб жинге шалынған болса, демек оны шпалап болмайды. Ауа, бұл дұрыс. Шпакерлер еш нәрсе қыла алмайды. Бірақ Калебті шпалай алатын адамлар бар. Жинлерді қуып шығаратын руханилер бар деп естім. Біздер оларға да ұшырастық. Олар алдаушылар. Олар инсанлардың ауыр жағдайынан пайдаланады. Бәлкім, және бір мәрте ұрынып көрерміз. Яқ. Калеб жинге шалынған емес. Ол тек ауыр батыр. Мен оған жәрдем бере алатұғын шпакер таппағанымша тыныш отырмаймын. Ием, сен бұндай караматларды қалай істейсің? Петр, егер сенің қышқыл тұқымдай сенімің болса, һәм сен тауға орныңнан қозғал десең, ол өз орнынан қозғалады. Не? Сіздер не қалесеңіз де, егер хақ жүрекпенен сорасаңыз, һәм соны алатұғыныңызға ісенсеңіз, сіздерге беріледі. Ілтимас, өткеріп жіберің. Ол хаялдың жалғыз баласы. Оның үстіне бұл хаял бірнеше ай алдын күйеуінен айырылып еді. Жүдә мейірімлі хаял. Білмедім. Ол бұларды қалай көтере алады, білмедім. Жылама. Ей, жігіт. Мен саған айтаман. Орныңнан тұр. Анажан. Ол тірі.
Ол жасап атыр, һәм жасайды. Оның маған деген сүйіспеншілігі таусылмайды. Оның менің менен бірге екенін білу қаншелі қуанышлы. Мен әр күні дуа етемен. Оның маған берген сенімін басқалар менен бөлісуді қалеймін. Сізлер барып, менің іслейтұғын іслерімді қылатұғын уақытыңыз келді. Мен сізлерге жауыз рухларды қуатұғын, һәмме ауруларға, һәм дәртлерге шипа беретұғын, хәтте өлілерді тірілтетұғын күш бердім. Есіңізде тұтың, сенім менен қылынса, һәмме нәрсе мүмкін. Жәрдем бергеніңізге пұл алмаңлар. Себебі сізлер бұл сыйларды бейпұл алдыңыз, һәм бейпұл берің. Енді барыңлар, һәм қорқпаңлар. Бейшара кішкентай Калиб. Сен хақиқаттан да оған оңайды деп ойлайсың ба? Һәмме балалар кішкентай ойыншықтарды жақсы көреді. Егер бұл ойыншықты оған сауға қылсақ не? Ол бұған қуанып, алдыңғыдай жақсы бала болып қалар. Һәмме нәрсе болуы мүмкін. Соқыр һәмде жарларға садақа беріңлер. Iltimos, соқырларға жәрдем берің. Бірнеше күндерден бері бір тиын да тауғанымыз жоқ. Менің қарным ашты, Изи. Менің де, Бен. Джоэлдың алдына барайық, ол һәмме уақыт біздерге жейтұғын нәрсе береді. Кеттік. Бірақ Кали үшін таярлап атқан ойыншығың сақында еш нәрсе айтпайсың. Себебі ол таяр болған жоқ. Изи, өзің білесің ғой, мен сыр сақлап білмеймін. Бен, сенің үйренуіңе тура келеді. Енді кел, бұны тасдиқлау үшін қайталап айтамыз. Менің ізімнен қайталап айт. Мен сыр сақлауды білемін. Мен сыр сақлауды білемін. Изи, мен үйреніп батырғанға ұқсаймын. Мені кешір, Калиб. Мен сенің бір жерің жара болуын қалемеймін. Сен жақсы болып кетсең, қайырге қарылсең, өзің бара бересің. Уәде беремен. Қайырлы таң, Джоэл. Қара, біз Калиб үшін не таярладық? Тыныш, Бен. Изи, кешір, мен харекет қылдым. Көрініп тұрыпты, шын жүректен емес. Жүді ажайып ойыншық. Калибке ұнайды деп ойлаймын. Кішкентай Калиб жақсы ма? Онша жақсы емес деп қорқамын. Мен оны байлап қоюыма тура келді. Джоэл, қатты өкінішлі. Бұл ісің дұрыс деп ойлаймын. Корен азанданнан пісіріп еді. Алыңлар. Сен жақсы адамсың, Джоэл. Қараңғылық патшалығында жақсылық нұры. Джоэл, мен қалада бір хаялда ұшыраттым. Ол хаялдың айтуынша, Иса деген бір рухани оның өлген баласын тірілтіпті. Корен, Ол караматлар көрсетеді екен, Джоэл, һәм өзінің 12 шәкіртіне күш берген. Олардың екеуі әзір қалада екен. Олар караматлар көрсетіп жүр, біздердің қалада ма? Изи, бәлкім олар біздерге де жәрдем берер. Джоэл, Корен, мен Калибтің тәуір болуынан басқа еш нәрсе қалемеймін. Бірақ біздерде алдаушыларға беретұғын пұл жоқ. бірақ олар ешкімнен пұл алмайды екен. Бұған сену қиын деп ойлаймын. Калиб! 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 Джоэл! Калиб! Балам, керек емес. Яқ! Жәрдем беріңлер. Калиб. Бірақ
Рахмет сізлерге балаларым. Маған қылған жақсылығыңызды ешқашан ұмытпаймын. Сізді Құдай жарылқасын. Айтуларынша сіздер адамларға шипа бере алады екенсіз. Сенің қаншелі сенімің һәм ибадатыңа қарап, Сіздер бұған қанша сұрайсыз? Исаға сену, ол біздердің сыйлығымыз. Бірнеше жыл алдын біздің баламызға бір нәрсе болды. Біреулер айтты ол жінге шалынған деп. Біздердің қолымыздан еш нәрсе келмей жатыр. Ол жүдә бақытлы бала еді. Ол жүдә ажайып бала. Егер сіздер бір нәрсе қыла алсаңыз, Хей бала, Иса Масихтың атыменен бұйыраман, шпалан. Юхан, оны ұслап тұр. Мен және бір мәрте орынып көремен. Хамме нәрсеге қадір Құдай, саған хамме нәрсе мүмкін. Мен жінлерге бұл ажайып баланы тәрк етуін бұйыраман. Тыныш, әммесі жақсы балам. Әкең сенің менен. Әкең сені жақсы көреді. Жәрдем бермей атыр. Мен алдаушы екеніңізді біліп едім. Біз оларды ешқашан таба алмаймыз, Изи. Яқ, Бен, біздер әлбетте табамыз. Біздер шипа аламыз. Достар, сіздер Исаның шәкіртлерін іздеп жүрсіз деп естідім. Ауа, сіз оларды қайырда екен білесіз бе? Яқ, бірақ мен әзір Иса менен бірге қалаға келдім. Рұқсат берің, сіздерді алып барайын. Сен естіп атырсаң ба, Бен? Иса біздердің көз нұрымызды қайтарады. Бұл сен бе, Иса? Ол сол, Бен. Мен сезіп тұрыппан. Мен сіздерге шипа беретұғыныма сенесіздер ме? Ауа. Ауа, ием. Сіздердің сеніміңіз бойынша болсын. Бен. Изи. О, Бен. Рахмет саған, Иса. Енді барыңлар. Һәм ешкімге бұл жерде не болғаны хақында айтпаңлар. Құяш батады. Құяш шығады. Мен оны ұлылаймын. Мен әр күні оны ұлылаймын. Оның атын ұлылаймын. Бұл көзлер және көріп тұр. Һәм әр бір соқыр тап мен сияқлы және көреді. Мен азатлықтамын, себебі мен сенемен. Маған жете алмайсың, мен осылай алмайсың. Менің алдыма кел. Мен сізді ұсладым. Яқ, мен сені ұслап алдым. Калеб. О, Калеб, мені кешір. Мен сені тәуір қыла алмадым. Мен қолымнан келген әмме нәрсені қылып көрдім. Бірақ қорқаман. Бұл үмітсізлік деп қорқаман.
Эй, Джоэл, көрін, есікті ашың. Еш нәрсе сезіп тұрған жоқсың ба? Мен не қылайын, өзімді соғыр қылып көрсетейін бе? Не болды? Бұл хақиқат, Джел. Біздер көріп атырмыз. Сенгім келмейді. Рас айтып атырпан, мына қара. Ане стол, ана жерде тарелка, анау болса айна. Мынау тышқан шығар, Ане ұясына қашып баратыр. Кім жәрдем берді? Қалайынша бұндай болды? Біздер саған айта алмаймыз. Иса, Мен еш нәрсе демедім. Ұстаз, хаммесі сенің айтқаныңдай болды. Біздер караматлар істедік. Мен сіздердің қолыңыздан келетұғынын білетін едім, Петр. Біздер ауруларға шипа бердік. Шолақларды аяққа тұрғыздық. Жиллерді қуып шығардық. Бірақ, ұстаз, бір мәрте Ұстаз, бұл менің балам. Ол жінге шалынған. Мен оны сенің шәкіртлерің алдына алып келдім, бірақ олар шипа бере алмады. Баланы маған бер. Өтініп сұраймын. Егер қолыңнан келсе, оған шипа бер. Егер сен сенсең, сенім менен әмме нәрсе мүмкін. Мен білмеймін, сене аламан ба? Мен қанша сендім. Менің сенгім келіп тұр. Эй, Раббым, маған жәрдем бер. Iltimos. Менің сенімсізлігіме жәрдем бер. Жауыз рух, саған бұйырамын. Бұл баладан шығып кет, һәм ешқашан оған жақынлама. Әкежан, Калеб, рахмет, ұстаз. Рахмет саған. Жүр, анаңа барамыз. мен азатлықта һәм еркінліктемен. Ол менің жаныма келіп, қолларын тигізіп, сүйіспеншілігі менен бүткіл барлығымды жарытты. Мен азатлықтаман, һәм мен оған сенемен.